19-16 Астана уақытымен 102 должен 19-дан кейін бұлар халықты қабылдау бастайды, иә, әрекет. Иә, иә. Қай жағында екен бұл интересі? Мына жаққа қарай көлік көп жүрген екен. Свет жанып тұр ғой. Осы жаққа қарай жүреміз, ұрламыз. Сары және көк информационный стенд болу керек. Шеті жанып тұр ғой. Так, біздің машинамен шимайтын сияқтымыз ғой, мына жерге қойып кетсе болады ма? Машина сәл жалпақтау, үлкендеу, ыңғайсыздау. Ана тұр, бір жалау. А, мұна екен ғой? Ана екен? Мұна екен ғой? Тонированный айналарын бәрін. Ана жерге қоя салайын, ана машина. Бүгін шықпайтын машина сияқты ғой. Мыналар қара, бәрі басыпты. Шығып атса, іште боламыз ғой, дұрыс бар екен. Кірсек бола ма? Ашық сөз. Жұмыс істеп жатсыздар ма әлде телефон сөйлесіп жатсыздар ма? Уақыт фиксациясын көрсетші. Сағат 19:19. Бүгін 24-ші ақпан, 21-ші жыл. Жоқ, мына мына есік жабық әлі. Да, әлі іліп 19:00-ден ашық тұру керек. Ішінде не істеп жатқан бір құдай ғана біледі. 19:00-ден азаматтар қабылдау. Біз далада тұрмыз әлі, суыққа қатып. Сыртқа ашыла ма? Ассалаумалейкум. Ассалаумалейкум. Кеңіздер. Есікті неге жабылады? Айтыңыз. Коврик жоқ па? Коврик, санитарный коврик. А аяққа кіре берейік па? Кіре берейік па аяққа? Мен санитар болып тұрмын. Жалғызсыз ба? Балалар учаскесінен ғой. Қазір келдім мен учаскеге. Жоқ, 19:00-де ашып қою керексіз ғой азаматтар қабылдау мақсатында. Қазір келдім мен. Мына не? А кешігіп келдіңіз ғой. Қазір келдім, мына территорияда протокол толтырып келдім. Аға, қызметтік куәлігіңіз бола ма? Түсіріп отырсыз ба? Иә. Болады. Түсіруге болмай ма? Так, Тасқараев Ербол. Қашаннан қашанға дейін Ербол аға? Мына действиесін көрші керек мерзім. 2023 жүзіңіз келіп тұр. Жалғыз өзіңіз ба? Учаскеде жүр, қазір сөйлесіп болдым ғой. Мен де мына жерден учаскеден келдім. Қазір протокол толтырып келдім. Сен білсеңіз. Сол протокол неге толтырылды? Неге? Неге ма? ЦЭС-тің несіне ма? Сан нормалар бұзылған жайлы ма? Жоқ, мусор тастаған үшін. А, мусор тастаған үшін ба? Сізге кішкене сұрақтарымыз бар еді, бола ма? Кірсек? Кіріңіз. Әрекет жүріңіз. Тыныш па, жігіттер? Иә, тыныш па. Кім орыс қой сіздер өзі? Менің есімім Асхат болады. Менің есімім Арман болады, алпыс. Аско-аско деген Арман арнаны білесіздер ма ютубта? Авторларымыз. Кеңсіздің өзінің жеке арнасы бар. Бізге көп кісілер айтады да, участковыйлардың өздері апаның ішінде маскасыз жүреді дейді да. Халықпен кездескенде, сөйлескенде маскасыз. Ондай болмайды, жұмыс ғой. Жоқ, сіз жаңа есікті жауып алғаннан соң бізге сұрақ болды да, сіз не істеп отырғаныңыз есікті жауып. Мен қазір кірдім да, сенбесең қазір кірдім. Ондай болса басқа сұрақ. Қазір күнде туалетке кіріп шықтым мен. Ондай болса басқа сұрақ. Тек туалетке тек туалетке. Жұмыс уақытыңыз нешеден?
Кешки сағат 19:00-дан ғой, дұрыс па? Біз келгенде 19:19 болған. Сіз айтыңыз, жаңа келдім дейсіз. Жаңа келдік дейсіз, біз біраз отырдық қой. Алдында тосып отырмыз ғой. Кешіріңіз, мен кіргенім осы ғой. Мұны сен білесің, мұны тұр. Я көрініп тұр, жағаларыңыз су-су болып тұр ғой. Қазір кірдім, мен мына жерде барып 19:00-да сіз уже ашық болуыңыз керек. Халықты қабылдауыңыз керек. Дұрыс па? Қазір тағы іліп қойдыңыз ғой, есікті кілттеп қойдыңыз ғой. Хорошо. Қазір да? Ашық қалды ма? Есік ашылып тұр ма? Ашық тұр. А просто ыстық болсын деп не қамыз ғой. Аға, кішкене сұрағымыз бар еді мына карантинге қатысты мына адамдардан алып қоя салыңыз алдыңызға. Мына жерге камераны қояйын. Дем түсіріп тұр. Есімім Асхат болады. Мынау дүкендегі азық-түлік дүкеніндегі сатушылар бар ғой, азаматтар. Солар айтады, бізді видео камераға түсіріп алдық. Жоқ-жоқ көрсетеді, мәреке. Солар айтады, бізді видео камераға түсіріп алып кетті дейді, сөйтіп 2-3 күннен кейін дейді, штраф келді дейді, 83 мың теңге бағанағы ше, сан нормаларға қатысты да, карантин нормаларын сақтамаған үшін. 425-ші бал. Иә, солай болды ма? Осы сіздер хаттама толтырдыңыздар ма? Сондай. Біз бұл сес толтыра алғанбыз. Иә, не, жалпы сіздер сол түсініктеме алдыңыздар ма дейді, видео камераға түсіріп. Бізде основном жаңағы кафелер, магазиндер бойынша біз түсіргенбіз. Иә, сол магазинді айтып жатырмын ғой енді. Жоқ. Уақытысында жаңағыдай карантин нормалары болғанда 23:00-де локдаунның кезіндегі кешеге дейін 23:00-де егер жаппаса кафелер сондай кезінде толтырғанбыз біз. Сол кезде келеді дейді жеке телефонына видеоға түсіріп алды дейді. Иә. Жеке телефондарына түсіріп алды дейді да, сол болды ма? Жоқ, бізде основном жаңағы негізі мобильный группалар шығады ғой, мобильный группалармен бірге жүреді. Жүрген кезде рейд жүргізген кезде солар арады. Бірақ ол азаматтар айтады, мобильный группа болмады дейді, именно дейді 2-3 полиция кіріп келеді дейді. Жоқ, ондай болмаған біздің территорияда. Основном бізде бірінші түсіндірме жұмыстары жүргізіледі. Бәрінде мында қаулы бар. Қаулыларды оқиды, түсіндірме жұмысын жүргіземіз. Сол кезде территорияда жаңағы егер де жаңағы сол норманы мына қаулыдағы нені талаптарды орындамаған жағдайда жаңағы нелер мобильный группалар анықтап жатқан кезде барғанбыз. Сол кезде сіз қандай камераға түсіресіздер? Қандай құрылғы? Мобильный группа түсірген ғой, солардың видео фиксациясымен біз жолдаймыз. Жаңағы жібереді. Сонда сіздер еш кәдімгі айфон, жеке мынандай өзіңіздің телефоныңызға түсірмегенсіз ба? Мен ба? Иә, именно. Жоқ, біз түсірмегенбіз. Закона о государственной службе, принесении службы вы обязаны соблюдать, правильно? Сол кезде планшетке түсірдіңіз ба сіз? Планшетке де түсірген күндеріңіз болды ма? Например, біреу 102-ге звондайды да, мына жерде карантин нормалары сақталмай жатыр, без маска жүр дейді. Или бағана магазин 23:00-ден кейін ашып қойыпты дейді. Сол кезде планшетке түсірдіңіз ғой. Енді планшет мемлекеттік бұйым ғой. Мемлекеттік құрылғы. Оған рұқсат бар ғой, деп тұрса. Енді соткілеріңізге енді қорқып тұрсыздар ғой. Соткіге рұқсат жоқ шығар енді. Әлде соткіге де бар ма? Ол да и басқа да момент, сіздер неге мобильный группасыз жүресіздер дейді ма, тексеріп. Иә, сіздер 2 адам болып кіріп барғанда мобильный группасыз. Егер де біздің тарапынан заңсыз болып отырса, көресіздер ғой мысалға. Заң... Тоқаев мырза айтты ғой, тиіспеңдер деп, тек ескерту жұмыстарын жүргізіңдер деп. Бірақ именно соларға айыппұл төленген да бұл бейшаралар. Жаңағы 50% 41 000 бәле теңге төлеп жылап отыр да, менің подписчиктерім маған жазып отыр да, мына опорный қазір бір опорный түсіріп шығып келе жатырмыз да. Қай полковник айтты, барып істеңді мобильный группасыз тексеріңдер. Иә, кім рұқсат материал Ералы Жұмағамбетов айтты ма? Мына қаулы бар да, қаулыда көрсетіп. Бір оқып бересіз ба өзіңіз? Жүктеген ғой мына жерде. Барып өзің әкімшілік аумақта біз ескертеміз. Основном жаңағыдай ескерту жұмыстарын жүргіземіз. Бұл кімнің қаулы айтыңызшы? Шымкент қалалық санитарлық бас санитарлық врач Төлебаев Әбден Әбдіманов. Главный государственный санитарлық врач города. Шымкент Төлебаев. Қай пунктіда жазылған? Сіздер жеке өздеріңіз барып тексересіздер. Нені? Магазинді, например. Сізге айтып жатырмын ғой, егер де жаңағыдай мобильный группалар жүреді, сіз осы постановлениенің арқасында барып тексеріп жүрміз дейсіз. Қай пункт жазылған? Осы постановлениенің талаптарын бұзған болса, мобильный группа бізге хабарласады, сіздің территорияңызда осындай жағдай болып жатыр. Олар стрелаға береді, стрела біз рациямен шығады, содан кейін барамыз. Мобильный группа сізді шақырады ма сонда? Мобильный группа анықтайды, біз территория
Uçuskoğu olan ilgi baramız da sol boyunca. Nişe mekemeden bulan. Polisya, yani testten. Yok, mobilini kurpan içinde polisya yok basandı. Var o. Olar uçuskoğu. Tezirayla, misalga uçuskoğu var o grupka. Bizetini, canada anıktağın geçiriz. Dursko, yani olar zvandayt devatsız koy sonda. Olar zvandayt deyiz, mobilini kurpan. Bizde canada neyesini cigere başçılarla çıkardı. Osunda cigere obyekt anıktağın. Halde sizin jike telefonunuzga çıkartın çar. Olma bizi benim. Başçılar zvandaydı o bizde. Haa, süt başçılarınız sizge? Ratsan. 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 Негиз билесиз го жалгыз жүрүп тийим салат да тексерүүгө. Ау, жалгыз жүрүп, өзүңүз жүрүп, эмесе өзүңүздүн коллегаларыңыз менен жүрүп, мына азаматтарды жүрүп. Мына азамат. Адемо, мамын касында муну зарядка бар. Кино кос коёт да кино жатып отуруп көрөбөрөт деген сыяктуу. На светти косуп турмак, даланын жарыгы. Негизи косуп коёбуз. Косуп. Саат 7:00 баштап жатып болуу керек го. Опорун ашып тур. Так, Ербол ага, рахмат сизге. Есікті ашып қойса, іші суып кетеді, е? Жақсы, сау болыңыздар. Айта беріңіз. А? Айта беріңіз, ерге. Е, ол екі баланы қайда апаратсыңдар, ау? Опорный мине турғой. Беркел. Опорный мине. А? Өздері ана шақырады ғой негізі. Жоқ, қайт. Сендер гараж жаққа не үшін апаратсың? Тоқта, қума, ол қызым қылмыс керемес қой. Ей! Қара қол аяғын қайырып тұрып ұстап отырған, қылмыс керісті оған жерге жатқызып.